Кетші әрі. Бұл менің балам. Мама, негізі баланы ата анасынан айырмаған дұрыс. Кетші, ешкім айырып жатқан жоқ. Ертең мына бала жетім қалады. Сен не сандырақтап отырсың? Мен сандырақтап отқан жоқпын. Мен көргенімді айтып отырмын. Мен де кемпір шалдың баласымын, білесіз. Ерте туған ерте өледі дейді. Мына баланы сіздер бауырларыңызға басасыздар. Алиханға ата ана боласыздар. Барлығы күшті. Бірақ ертең сіздер өлгеннен кейін мына бала жетім қалады. Сосын Аңсағанға папа, Лияға мама дей алмай, екі ортада қалады маманы. Ой, қойшы, айтады мама папа деп. Ja, қайдан айтады оларды? Кішкентайынан көрмейді ғой. Олардың махаббатын сезбейді. Ол кішкентайынан суып тастайсыз ғой, мама. Мына бала ертең жай-жай ата-анасын сағынып бастайды. Бірақ сізге айта алмайды, себебі сіздерді ренжіткісі келмейді, мама.